Аймақта шағын футболдан республикалық турнир өтті. Биыл 8-ші мәрте жалауын көтерген турнир Сыр Сүлейі Тұрмағамбет Лістілеуевті еске алуға арналған. Доп додасын жыл сайын еліміздің әр қаласында ұйымдастыру дәстүрге айналған. Биыл сайыстың жалауы ақынның туған жерінде көтерілді. Жарысқа қатысатын командалардың саны да жыл сайын артып келеді. Мәселен, биыл футбол турнирінде 12 команда сынға түсті. Олардың қатарында Қызылорда және Байқоңыр қаласымен бірге Астана, Алматы, Шымкент, Павлодардан келген командалар да бар. Сыр Сүлейі атындағы турнирдің қорытындысы бойынша Қызылордалық әділет құрамасы бірінші орынға ие болды. Ал былтыр жеңімпаз болған Дәукенов командасы биыл күміс жүлдені қанағат тұтты. Үшінші орын Тұрмағамбет ауылының командасына бұйырды. Қалыпқа елге мынау тұр екенді, кім тұр екенін мынау енді өзі ақын болса да мынау балдары әйтеуір елге салауаттылыққа мынау өмір салтын неғылуға жастарды баулып мынау тұр екеннің атынан мынау мини футболдан ұйымдастырып жатыр. Мінекей осы жылда жылда болып жатыр. Биыл 8-ші жыл. Құтты болсын, одан ары қарата дами берсін. 2011 жылы басталғанда өзімізде сол кезде жас бала болдық. Міне бүгін уже 8-ші рет өтіп жатыр. Біздер уже осы ардагерлер болып жатырмыз осы ойынның. Бұл сияқты қазіргі жастар көп қосылып жатқан. Атамыздың өзі айтып кеткендей, мен де өмір бітіп өтсем өзім аралап жердің жүзін жүрер сөзім. Кейінгіні көре алмай кеттім ау деп арманда болмай ақ қой екі көзімде. Өзі жоқ болса да өлген, өзі жоқ болса да атамыздың алаңға жаңғыртып Алматы қаласы және жарыс ұйымдастырып Шымкент қаласынан келген нұр ақын командасы балдардың жан жақтан келген балдар басын қосып осылай турнир өткізіп жатырмыз. Мақсатымыз негізгі сол.